Қызылорда қаласының тұрғыны әділдік іздеп шар құрып жүр. 19 жыл бойы қызмет істеген саласына қайта жұмысқа орналаса алмауына Арман Жұмаділдаев сотты кінәлап отыр. Зейнеткер атанар шақта жұмысынан айырылып, ақыр соңы талай органның табалдырығын тоздырған тұрғынның сотқа деген өкпесі қара қазандай. Арман Жұмаділдаев 2008 жылы өзінің жеке көлігімен мына көшенің бойында оқыстан адам қағып кетеді. Бірақ қаққан адамы кешірімін беріп, қылмыстық іс қысқартылған екен. Алайда абайсызда болған осы оқиға 7 жылдан соң Арманның алдынан шығып, өзінің қызмет етіп жүрген саласынан зейнетке таяған шағында айырылуға себеп болады. Жұмыстан шыққан бұйрыққа мен заңсыз деп ойладым да, и Қызылорда қалалық сотына шағымданған болатын. Ол қалалық сот жаңа 80-ші баптың 13-ші тармақшасын алып тастайды да, қалғанын қалдырып, қанағаттандырусыз қалдырады. Қанағаттандырусыз қалдырған шешімге қанағаттанбаған Арман маңдай терісінген жұмысынан айырылып қалмас үшін басқа да құзырлы органдарға арыз береді. Айтуынша прокуратура тұрғынның мүддесін жақтап шешім шығарып берген, бірақ қалалық сот бастапқы райынан қайтпаған екен. Мен бармаған жерім жоқ, бәрі жер былайша менің немді дұрыс дейді да, айналып келген кезде қалалық сот келеді де, маған қайта-қайта қанағаттандырусыз деп қалдыру деп келіп шығара береді. Ал қалалық соттағылар Арманның мәселесін неліктен қанағаттандырмай отырғандарын былай деп түсіндірді. Қызметтік тексерістің қорытындысына сәйкес Жұмаділдаевпен 5 жыл сайын толтырылатын өмір баяны мен жеке іс парағын толтырған кезде қылмыстық іс ақталмайтын негізді тоқтатылғандығы туралы фактіні жасырғаны анықталып, талапты қанағаттандыру туралы шешім қабылданған. Ал бүгінде бас прокурорға шағымын жолдаған Арманның бар арманы 19 жылғы бейнетінің адал зейнетін көру. Абай Нұржанұлы, Рахымжан Сқақов, Информбюро, Қызылорда.